Шағын және орта бизнестің жартысына жуығын әйелдер ширатып отыр. Олардың қоғамдағы рөлі де орасан. Бүгін елордада әйелдердің экономикалық мүмкіндіктерін арттыру шаралары мен құралдары атты іс-шара өтті. Мереке қарсаңында өткен бұл шараға мемлекет басшысы арнайы бейне үндеу жолдады. Әйелдер үйдіңде түздіңде шаруасын қатар алып жүр. Қоғамдық саяси өмірге белсене қатысып, мемлекеттік басқару ісіне де араласады. Осы ескеріліп, саяси партиялардың сайлау тізімінде әйелдер квотасы артты. Бірақ қайнаған тірлік арасында отбасылық құндылықтарды нығайту ұмыт қалмауы керек. Бүгінде еліміздің қыз келіншектері түрлі салада қызмет етіп, табысқа жетуде. Бұл сіздерге тән еңбекқорлық пен іскерліктің айқын көрінісі. Әйелдердің қоғамдағы рөлін кеңейте түсу мемлекетіміздің алдында тұрған негізгі міндеттің бірі. Осыған орай нақты шаралар қолға алынды. Қазір басшылық қызметтегі әйелдердің қатары көбейіп келеді. Іскер аруларымыздың арқасында 1 миллионнан астам азаматымыз тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Елде 1,5 миллионнан астам шағын кәсіп субъектісі бар. Олардың 43% қыз-келіншектер басқарып отыр. Тәуекелге бел буып, тер төгіп жүргендердің көш басына қазір ауылдағылар шыға бастады. Нәтижесінде елді мекендерде жеңіл өнеркәсіп өркен жайып келеді. Екі әйелдің бірі тігінмен айналысады. Маңғыстауда. Манағы 4 әйелдің біреуі қолы өнер шеберімен айналысады. Сондықтан біз соны дамытыватырмыз. Ауыл әйелдердің ішінде осы екі сала. Енді елдің барлық өңірінде әйелдер кәсіпкерлігін дамыту бағытында арнайы орталықтар ашылады. Бүгін осы мақсатта 3 жақты меморандумға қол қойылды. Әр өңірде 17 ресурстық орталықтар ашылуға тиісті. Бір емес бірнеше бағытта жүреді бұл жұмыс. Ең басты бағытының бірі осы биылға қойған өзіміздің алдымыздағы мақсатымыз ол әйелдер арасындағы кооперацияны нығайту. Бұдан бөлек жақында әйелдерге ипотекалық несие беру бағдарламасы іске қосылады. Бұл мақсатта Азия Даму банкінен 38 миллиард теңге қаражат тартылды. Асима Нұрбайқызы, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.